Қазақ тілі еш уақытта өзімен көршілес халықтың тілдерінен сорлы болып, қатардан қалып өмір сүрмегендігі, өз сыбағасын ешкімге бермегендігі мыңдаған жыл тарихынан айқындалған. Бауыржан Момышұлы. Армысыздар, ардақты ағайын, арнамызда тілтану бағдарламасының кезекті саны. Қазақ тілін тазалығын насихаттайтын келе сабағымыздың бүгінгі тақырыбы жиһаз дүкені. Олай болса, назарларыңыз бізде болсын. Қаламызда жиһаз сататын орталықтардың саны көп. Күннен күнге сатылатын тауар түрлері де көбейіп, кез келген талғампаз сұнушын көңілінен шығатын саналуан жиһаз түрлерін табуға болады. Олай болса, жиһаз дүкеніне бас сұғып, мемлекеттің қолдауын бақылап көрелік. Сәлеметсіз бе, қош келдіңіз. Сәлеметсіз бе. Сізге қандай көмегім қажет? Мен үйіме кухонный гарнитур қарастырып жүредім. Мына жерде кухонный гарнитур комплектацияларын қарап, таңдап алуға болады. Жүріңіз. Мынау біздің фабрика дайындайтын товарлардың каталогы. Мүмкін талғамызға сай келетін жиһазды осының ішінен табарсыз. Маған мына кухонный гарнитур ұнап тұр, бірақ бұл менің ас үйіме сыймайтын секілді. Егер ас үйіңіздің көлемін білмесеңіз, самерщиктің қызметін пайдалануыңызға болады. Самерщик ас үйіңіздің шаршы метрлеріне дәлме-дәл келетін жиһаз таңдауға көмек береді. Түсінікті. Ал сіздерде доставка бар ма? Иә, әрине. Сонымен қатар сатып алған жиһазыңызды біздің қызметкерлер тегін сборка жасап береді. Рахмет. Жоғарыдағы жағдайатта жиһаз дүкенінде күнделікті әрі жиі қайдаланатын әңгімелесу барысы көрініс тапқан. Әдеттегідей көзіміз үйренген жағдай. Дегенмен бұл жолы мемлекеттік тілдің қолданысын нысана қалып қарап шықсақ, сөз арасынан бірнеше жат сөздерді анықтауға болады. Ендеше көріністі тағы бір қайталап қарап шығып, қазақ тіліне жатпайтын сөздерді бірге анықтап көрелік. Сәлеметсіз бе, қош келдіңіз. Сәлеметсіз бе. Сізге қандай көмегім қажет? Мен үйіме кухонный гарнитур қарастырып жүредім. Мына жерде кухонный гарнитур комплектацияларын қарап, таңдап алуға болады. Жүріңіз. Мынау біздің фабрика дайындайтын товарлардың каталогы. Мүмкін талғамызға сай келетін жиһазды осының ішінен табарсыз. Маған мына кухонный гарнитур ұнап тұр, бірақ бұл менің ас үйіме сыймайтын секілді. Егер ас үйіңіздің көлемін білмесеңіз, самерщиктің қызметін пайдалануыңызға болады. Самерщик ас үйіңіздің шаршы метрлеріне дәлме-дәл келетін жиһаз таңдауға көмек береді. Түсінікті. Ал сіздерде доставка бар ма? Иә, әрине. Сонымен қатар сатып алған жиһазыңызды біздің қызметкерлер тегін сборка жасап береді. Рахмет. Дұрыс-ақ. Біз анықтаған бұл кемшіліктер баршамызға да тән. Бұл сөздер жиһаз өндірісінде жиі қолданылады. Ал осы сөздердің қазақ тіліндегі аудармаларын білеміз бе? Сұрастырып көрелік. Кухонный гарнитур деген сөздің қазақшасы қалай? Ас үй гарнитуры. Комплектация деген сөздің қазақшасы қалай? Қазақшасы комплектация, комплекс. Бұл білмейді. Каталог товарының қазақшасы қалай? Бір списоктың товары ғой. Товардың списогы түріндегі. Осы замерщиктің қазақшасы қалай болуы мүмкін? Өлшейтін адам. Жоқ, өлшейтін адам. Осы доставка деген сөздің қазақшасы қалай болады? Сборка деген сөздің қазақшасы қалай болады? Сборка. Жинақтауыш. Жинақтау. Жинау. Ендеше бұл сөздердің қазақ тіліндегі аудармаларын назарларыңызға ұсынамыз. Мемлекеттік тілде таза әрі сауатты сөйлейміз десек, жаңа сөздерді жадымызға сақтап алғанымыз жөн болар. Кухонный гарнитур. Ас үй гарнитуры. Комплектация. Жиынтық. Каталог товаров. Тауарлар тізімдемесі. Замерщик. Өлшеуші. Доставка. Жеткізу. Сборка. Құрастыру.
Бәрекелді, ал енді жаттаған жаңа сөздерді іс жүзінде қолданып көрелік. Ол үшін жағдаяттың дұрыс нұсқасын тамашалаймыз. Кейіпкерлеріміз құсап, бізде кеткен кемшіліктердің орнын толтырып, таза қазақша сөйлеуге тырысайық. Сәлеметсіз бе, қош келдіңіз. Сәлеметсіз бе. Сізге қандай көмегім қажет? Мен үйіме ас үй гарнитурын қарастырып жүр едім. Міне, мына жерде ас үй гарнитурларының жиынтықтарын қарап, таңдап алуға болады. Жүріңіз. Мынау біздің фабрикадан дайтын тауарлар тізімдемесі. Мүмкін талғамызға сай келетін жиһазды осының ішінен табарсыз. Маған мына ас үй гарнитуры ұнап тұр, бірақ бұл менің ас үйіме сыймайтын секілді. Егер ас үйіңіздің көлемін білмесеңіз, өлшеуші қызметін пайдалануыңызға болады. Өлшеуші ас үйіңіздің шаршы метрлеріне дәлме-дәл келетін жиһазды таңдауға көмек береді. Түсінікті, ал сіздерде жеткізу қызметі бар ма? Иә, әрине. Сонымен қатар сатып алған жиһазыңызды біздің қызметкерлер тегін құрастырып береді. Рахмет. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Мен жаңадан ашылған мекемеге офисный мебель таңдап жүрмін. Бізде офисный мебельдің көп деген түрлері мен түстері бар. Жүріңіз, сізді жаңа топтамамен таныстырайын. Мәселен, парлоконнигі бар мына кресло, кез келген офистің көркін кіргізері анық. Көлемі жағынан компактный, сапалы жиһаз. Ал мына креслош? Бұл кресланың тысы кож заметілмен қапталған, комфортны әрі бағасы дарзан. Түсінікті. Сонымен қатар бізде пиломатериалдан жасалған офистік жұмыс үстелдері, темірден және ағаштан жасалған орындықтар бар. Жиһаз дүкеніндегі кезекті көрініс, мұндағы кейіпкерлеріміздің сөз алмасуына мұқият құлақ салсақ, жат сөздерді анықтауға болады. Дегенмен аудармасы бола тұра, бұл сөздердің қазақшасын білмеу, біле тұра күнделікті тұрмыста қолданбау төл тіліміздің тозуына әкеп соғады. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Мен жаңадан ашылған мекемеге офисный мебель таңдап жүрмін. Бізде офисный мебельдің көп деген түрлері мен түстері бар. Жүріңіз, сізді жаңа топтамамен таныстырайын. Мәселен, парлоконнигі бар мына кресло, кез келген офистің көркін кіргізері анық. Көлемі жағынан компактный, сапалы жиһаз. Ал мына креслош? Бұл кресланың тысы кож заметілмен қапталған, комфортный әрі бағасы дарзан. Түсінікті. Сонымен қатар бізде пиломатериалдан жасалған офистік жұмыс үстелдері, темірден және ағаштан жасалған орындықтар бар. Мұқияттында бір жағдаятын ішінен ғана қазақ тіліне жатпайтын бірнеше сөздерді анықтап отырмыз. Ал осы сөздердің қазақшасын білеміз бе? Тағы да қала тұрғындарын сөзге тартып көрелік. Мебель. Мебель жиһазды. Офисная мебель. Офис. Кеңес пе? Не кеңес. Туф, ұмытқам. Подлокотник дейсіз қазақшасы ғой? Компактный мысалы. Қазақшасы. Кож заменитель деген сөздің қазақшасы қалай болады? Е, ол жік. Терні. Тағы. Ауыстыру ма, солай. Комфортный деген сөздің қазақшасы? Ыңғайлы, немесе жайлы. А, пиломатериал дейді. Мысалы, жиһаз жасағанда пиломатериалдан жасайды. Білмеймін. Бұл сөздерді мемлекеттік тілдегі аудармаларын бағдарламамыздың дәстүрлі сөз қоржын айдарынан біле аласыздар. Жаңа сөздерді жадыға мықтап сақтап, кез келген орында ана тілімізде таза сөйлесеңіз, мемлекеттік тілдің мәртебесін арттыруда сүбелі үлес қосасыздар. Офисная мебель. Кеңсе жиһазы. Подлокотник. Шынтақ сүйеніш. Компактный. Ықшам. Кож заменитель. Былғары алмастырғыш. Комфортный. Жайлы.
пиломатериал, кесілген ағаш дайындамалары. Олай болса, жаңа сөздерді қолдану арқылы пікір алмасуды таза қазақ тілінде жүргізіп көрсек. Төл сөздерімізбен ажарлана түскен көріністің дұрыс нұсқасын тамашалайық. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Мен жаңадан ашылған мекемеге кеңсе жиһаздарын таңдап жүрмін. Бізде кеңсе жиһаздарының көптеген түрлері мен түстері бар. Жүріңіз, сізді жаңа топтамамен таныстырайын. Мәселен, шынтақ сүйеніші бар мына кресло, кез келген кеңсенің көркін кіргізері анық. Көлемі жағынан ықшам, сапалы жиһаз. Ал мына креслош. Бұл кресланың тысы былғары алмастырғышпен қапталған. Жайлы әрі бағасы дарзан. Түсінікті. Сонымен қатар бізде кесілген ағаш дайындамаларынан жасалған кеңселік жұмыс үстелдері, темірден және ағаштан жасалған орындықтар бар. Сәлеметсіз бе? Мен үйіме жаңадан жиһаз сатып алайын деп едім. Сізге нақты қандай жиһаз керек? Алдымен шкафты одежда таңдасақ. Мынау Еуропалық жаңа топтамамен келген дубовый шкаф. Заманауи технологиялар арқылы жасалған экологиялық таза өнім. Тамаша. Айнасы мен вешалкасы да бар екен. Ал мынау мягкая мебель бұрышы. Мынау раскладная кровать. Жергілікті жиһаз шеберлерінің өнімі. Бүгінгі таңда халық арасында үлкен сұранысқа ие. Түсінікті. Сізде де жиһазды рассрочкаға сатып алуға болады ма? Әрине, ол үшін банк өкілдеріне өтіңіз. Рахмет. Жиһаз орталығында жиі қолданылатын жат сөздердің қазақшасымен танысуды жалғастыра түсеміз. Кезекті жағдаят. Мұнда да кейіпкерлеріміз жат сөздерді қолданып, көрікті тілімізге кесірін тигізіп тұр. Ендеше кеткен қателіктерді бірге анықтап көрелік. Сәлеметсіз бе? Мен үйіме жаңадан жиһаз сатып алайын деп едім. Сізге нақты қандай жиһаз керек? Алдымен шкафты одежда таңдасақ. Мынау Еуропалық жаңа топтамамен келген дубовый шкаф. Заманауи технологиялар арқылы жасалған экологиялық таза өнім. Тамаша. Айнасы мен вешалкасы да бар екен. Ал мынау мягкая мебель бұрышы. Мынау раскладная кровать. Жергілікті жиһаз шеберлерінің өнімі. Бүгінгі таңда халық арасында үлкен сұранысқа ие. Түсінікті. Сізде де жиһазды рассрочкаға сатып алуға болады ма? Әрине, ол үшін банк өкілдеріне өтіңіз. Рахмет. Ана тіліміздің келбетіне кесірін тигізіп тұрған бұл сөздер баршамызға да таныс. Реті келгенде жиі қолданып та жүреміз. Ал осы сөздердің қазақшасын білеміз бе? Осы шкаф для одеждың қазақшасы қалай болады? Киімге арналған шкаф? Дубовый шкаф деген қазақшасы қалай болады? Емен шкаф? А вешалка? Үлгеуш. Үлгеш. Мягкая мебель? Жұмсақ жиһаз. Раскладная кровать деген сөздің қазақшасы. Раскладная жиналатын керевес. А рассрочка? Рассрочка? Рассрочка деген типа ұзаққа қалса, қалай шығамыз? Мен қазақша. Олай болса, өзге тілдегі сөздердің қазақшасын назарларыңызға ұсынамыз. Еске сақтап алсаңыздар, тіптен жақсы. Себебі сөздік қоржынға қосылған әрбір жаңа сөз мемлекеттік тілде сауатты сөз құрауда септігін тигізеді. Шкаф для одежды. Киімге арналған шкаф. Дубовый шкаф. Емен шкаф. Вешалка. Киім ілгіш. Мягкая мебель. Жұмсақ жиһаз. Раскладная кровать. Жиналмалы кереует. Рассрочка. Бөліп төлеу. Бәрекелді. Олай болса, мемлекеттік тілде сөйлем құрап, әңгімемізді таза қазақша жүргізелік. Ал біз көріністің дұрыс нұсқасын тамашалайық. Сәлеметсіз бе?
Мен үйме жаңадан жиһаз сатып алайын деп едім. Сізге нақты қандай жиһаз керек? Алдымен киімге арналған шкафтан дасақ. Мынау еуропалық жаңа топтамамен келген емен шкаф. Заманауи технологиялар арқылы жасалған. Экологиялық таза өнім. Тамаша. Айнасы мен киім ілгіші де бар екен. Ал мынау жұмсақ жиһаз бұрышы. Мынау жинамалы керует. Жергілікті жиһаз шеберлерінің өнімі. Бүгінгі таңда халық арасында үлкен сұранысқа ие. Түсінікті. Сіздерде жиһазды бөліп төлеуге болады ма? Әрине, ол үшін банк өкілдеріне өтіңіз. Рахмет. Бағдарламамыздың соңына қарай сөз қоржынайдарын тағы бір қайталап назарларыңызға ұсынамыз. Тіліміз жаттығып қалған жаңа сөздерді мықтап, еске сақтап, күнделікті тұрмыста қолдана білейік. Кухонный гарнитур. Ас үй гарнитуры. Комплектация. Жиынтық. Каталог товаров. Тауарлар тізімдемесі. Замерщик. Өлшеуші. Доставка. Жеткізу. Сборка. Құрастыру. Офисная мебель. Кеңсе жиһазы. Подлокотник. Шынтақ сүйеніш. Компактный. Ықшам. Кожзаменитель. Былғары алмастырғыш. Комфортный. Жайлы. Пиломатериал. Кесілген ағаш дайындамалары. Шкаф для одежды. Киімге арналған шкаф. Дубовый шкаф. Емен шкаф. Вешалка. Киім ілгіш. Мягкая мебель. Жұмсақ жиһаз. Раскладная кровать. Жиналмалы кереует. Рассрочка. Бөліп төлеу. Сауатты адам, сауатты жазумен қатар, сауатты сөйлей білуге тиіс. Ана тіліміздің болашағын алаңдаған кез келген азамат, кез келген ортада, кез келген жағдайда қазақ тілінің тазалығына үлкен жауапкершілікпен қарауға міндетті. Телесабағымыздың бүгінгі саны осымен аяқталды. Келесі кездескенше, сау, саламатта болыңыздар.